Умраның жеңімпазы. Нұрболхан, куәсің ғой бағана дұғамен, айтшы. Самолетпен ұшып келе жатқан кезде аэропортта Серік екеуміз отырдық та, Қарекеттің жігіттерімен кездесіп қалған кезде айтты: «Умра тігілейін деп жатыр ғой тойда», — деді. Сосын сол жерде сол жерде бірінші сөзі: «Я Алла, осы умраның несін маған берші, әумин дей сал, болды», — дейді. Сол айтылғаннан кейінгі сөз біріншісі айтып еді. В общем, Серікке беріп тұр. Серікте 0,50 болса, менде 0,51 ғой. Бірінші әумин деген мынау ғой, сволочь. Жанымда жүрген досым, енді біраз сырды айтамын ғой. Осы тойдың үстінде өзімнің атымнан Нұрболханға бір умра, екеуміз бірге барып қайтамыз, сау болыңыз. Бағана енді Серік Ибрагим бауырымызға умра бұйырған екен. Ол өзінің досы Нұрболханға умра сыйлаған соң, мен өзімнің атымнан өзіме жолдама беремін. Колобокта шығып айтып отыр ғой, шынымен де. Колобок досыма да менің атымнан умраға жолдама, өзім Нұрболхан екеуміз. Үшеуміз бірге баратын досым боламыз. В общем, сен сорлы бейшара бір умра алсам деп екі умраға қадалып отыр ғой, короче. Маған осындай сыйлық жасап отыр, Алла разы болсын, үлкен рахмет. Енді мен ниеттеніп қойдым ғой бір умра негізі деп ше. Соны бүгінгі тойдың иесі Арманға беремін. Умраға. Жаным, жаным.